Интернационал мен Астана көшелерінің қиылысында таң атқалы өзгеше әуен ойнап тұр. Тамаша дыбыс бұл жерден өтетін кез келген адамды елең еткізбей қоймады. Петропавлға Эквадор республикасының Атавалы қаласынан келген өнерпаздар Альберто Моралес Чиса мен Эрнесто Агилар өздерінің ұлттық музыкалық аспаптарында ойнап, үндістердің кичуа әнін орындауды. Осыған дейін бұл топ еліміздің бірнеше қаласында болыпты. Екі күннен соң тағы жолға шықпақ. Бұдан бөлек өзге құрлықтан келген меймандар түрлі қолөнер бұйымдарын, тұмар мен әндері жазылған дискілерді саудалауда. Халық әндерін орындайтын өнерпаздардың әуенін ұлттық сампония, пана және кенофлейталары сынды музыкалық аспаптар сүйемелдейді. Олар үндістердің ұлттық киімдерін киіп, көпшіліктің назарын өздеріне аударады. Олар қазақ, орыс тілдерін білмейді, десе де елдеріңіз көңілімізден шықты. Шынымен де қонақ жай екен.